Бродвей өте көп жарнамалық билбордтар, мыңдаған туристер және әлемнің қиылысы. Бұл сөздерді естігенде ойымызға бірден Таймс Сквер түсетіні анық. Бұл жер Американың ең негізгі ойын-сауық орталығы. Жыл сайын 50 миллион туристер келетін әлемнің ең танымал мекендерінің бірі. Тарихта бұл жер туралы қайғылы әрі ұмытылмайтын бір оқиға бар. Бүгінгі видеомыздың басты тақырыбы да осы. 18 мамыр 2017 жыл. Апаттан соң көлік бірден өртеніп кетті. Оқиға орнындағы адамдардың барлығының бойында қорқыныш сезімі. Айналада түрлі жарақатпен шашылған адамдар. Көліктің астына түспей жол болғандар жердегілерге алғашқы көмек көрсетуге тырысып жатты. Оқиға орнына бірінің артынан бірі еріп, құтқару қызметтерінің көліктері мен полицейлер келді. Барлығы дереу өзінің жұмыстарына кірісіп, көшелер уақытша жабылды. Осы уақытта нақты не болғаны жайлы ешкім де түсінген жоқ. Әлеуметтік желілер мен жаңалықтар Таймс Сквердегі сұмдықты айтып шулап кетті. Пікір алаңы болса екіге бөлінді. Бірі суық қару ретінде көлікті қолданды. Автомобиль жүргізушісі бұл іске әдейі барды деп жазылса, екіншілері көліктің педалі істен шыққан, немесе жүргізуші көлікте есінен танып қалған болуы мүмкін деді. Ал шын мәнінде сол қайғылы күні не болды? Қазір бірге талқылаймыз. Мына видеожазбада көріп тұрғанымыздай, қою қызыл түсті Хонданың жүргізушісі қиылыстан көлігін бұрып, көлігін дәл жаяу жүргіншілердің жолымен айдап кетеді. Алдына түскен адамдардың барлығын басып, көлікті тоқтату жайлы бір ойланбады. Адамдар жан-жаққа қашып, үлгермегендер көліктің астына түседі. Мына кадрда қыз қашып бара жатып құлап қалады. Бірер секундтан соң көлік оны басып, ол көліктің астында қалады. Онымен қоса жүргізуші тағы бір қызды қағады. Соңғы сәтте ғана тоқтап үлгерген мына жігітке де назар аударыңыздар. Көлік 10 шақты метр жүргеннен соң, бағанағы көліктің астына түскен қыз шығады. Тежегішті басу дегенде еш ойламаған жүргізуші жолындағылардың барлығын басып өтеді. Мына кадрда бұл адам құлап қалып, бақытына орай көліктің астына түспейді. Алайда артқы бамперден ауыр соққы алады. Солай бір уақытта көлік жолдағы бағанаға соғысып, біраз адамның өмірі сақталып қалды. Дегенмен, сұмдықтың бәрі бұнымен біткен жоқ. Көлік соғысқаннан соң, ішінен жүргізуші шығып, жол ортасында секіріп, айқайлап, қолын жан-жаққа сермеп жүреді. Бір кезде полицейге қарай атылып, оны жерге құлатып жібереді. Көмекке көшедегі адамдар мен полицейлер келіп, жаңағы жігітті әрең дегенде қолға түсіреді. Бұл жігіт 26 жасар Ричард Рохас.
Мұны сурет ол өзін жынды секілді ұстаған кезде түсірілген. Адамдардың айтуы бойынша, осы кезде ол мен сендерді өлтіремін деп айқайлаған екен. Бірнеше минуттың ішінде жігіт 23 адамды қағып үлгерген. Оның ішінде 4-еуі критикалық, ал 3-еуі ауыр жағдайда болды. Қаза тапқандардың саны 1. Ол 18 жасар Алиса Эльсман. Осы уақытта қыз өзінің анасы, апасы және құрбысымен бірге Нью-Йоркқа қыдырып келген екен. Жағдай орын алмастан бірер сағат бұрын Алиса инста-сторисіне Таймс-скверде түсірген фотосын салады. Көлік бұрылған кезде Алиса апасы Авамен бірге жаяу жүргіншілер жолында кетіп бара жатқан. Ал нәтижесінде Ава көптеген ауыр жарақаттар алды. Ол аяққа тұру үшін оңалту орталығында бірнеше ай ессіз жатты. Алисаны біз мына бейнежазбадан көре аламыз. Алғашқыда ол көліктің капотында, одан соң тротуарға құлап кетеді. Солай 1,5 тонналық көлік оның үстінен басып өтеді. Өтіп бара жатқан адамдар оған алғашқы көмек көрсетуге тырысты. Бірақ жарақаттары өте ауыр болып, қызды арғы өмірге алып кетті. Арадан бірнеше күн өткеннен соң Ричард Рохасқа бір адамды өлтірді, бірнеше адамды өлтіруге тырысты және адамдарға шабуыл жасады деген айыппен мәңгіге бас бостандығынан айыру туралы жаза беріледі. Апаттан соң жігіт алкогольдік тест тапсырған болатын. Тест нәтижесі бойынша жігіттің бойынан ішімдік белгілері табылмады. Бірақ шын мәнісінде ол бұдан да жаман нәрсені қабылдаған еді. Ричард ұсталғаннан соң барлығын мойындайды. Көлікке отырмастан бұрын ол фенсиклидин қосылған марихуана шеккен. Сот психиатриялық сараптама нәтижесінде Рохас бірнеше жыл бұрын шизофренияға шалдыққаны анықталады. Бұны біліп тұрса да жігіт ешқандай ем қабылдамаған. Соның кесірінен жағдайы күннен күнге нашарлай берді. Түсінде әлде біреулерді көріп, өзін біртүрлі ұстап, жын мен шайтан жайлы сөйлей беретін еді. Телефон мен ноутбуктегі камераларды жауып тастап, өзін біреу аңдып жүрген секілді сезінген. Сонымен қатар, аспанда ұшып жүрген ұшақтар жерге бірдеңе себеді, сондықтан тамақтың барлығы уланған деп ойлады. Рохас бір сөзінде, мен өмірімді реттеуге тырыстым, жұмысқа тұрып үйленгім келді деді. Демек, ол емделуге тырысқан, алайда адамдар оған мән бермеген секілді. Жігіт бір психиатриялық маманмен сөйлесіп көрген екен. Айтуынша, ол маған дүйсенбі күні хабарласамын деді. Бірақ дүйсенбі сол күйі келген жоқ. Ешқандай ем қабылдамағаннан Рохастың жағдайы күрт нашарлап, құлағына бір дауыстар естілетін халге жеткен. Дәл осы дауыс Таймс-сквердегі оқиғаның басты рөлін ойнады. Сол күні Джеймс есімді біреу Рохасқа айналадағы духтарды, яғни адамдарды соғып, көкке аттандырасың да арнайы порталға кіресің деген. Психиатрлар осы уақытта оның қолданған есірткісіз жағдайын күрт нашарлатып жібергенін айтады. Бұл сәтте Ричард өзін енді қалыпқа келтіре алмайтындай болған екен. Ричард Рохастың соты 2022 жылдың маусым айында орын алды. Жігіт барлық құрбандардың туыстарынан кешірім сұрады, дегенмен өз кінәсін мойындаған жоқ. Соттың соңғы шешімі бойынша Ричард Рохасты өмір бойына бас бостандығынан айырудың орнына психиатриялық ауруханаға жібереді. Осымен видеомыз аяқталды. Еңбегіміз үшін лайк басып арнамызға тіркеліп кетіңіздер. Өмірде неше түрлі адамдар бар. Біздің сізге айтарымыз, қай кезде де сақ болып жүріңіздер. Пікір алаңы әрдайым ашық. Видео туралы ойларыңызды жазып кетіңіздер. Ендеше, сіздермен бірге болған және әрдайым бірге болатын QRF ұжымы келесі видеоларда кездескенше.